Арма көрермен Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде 24 кезек таңы әріптесім Марал Байғара. Жарияша Замат Абылтаев. Сөз басын бір қайырайық. Ту, елтаңба, әнұран. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Киік қолға үйренді. Елде ақбөкендер саны көбейе түседі. Елде шомылу маусымы басталды. Біздегі дайындық қалай? Көне ойын қайта жаңғырды. Кішкентайлар да, үлкендер де асығатып жүр. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Егемендігіміз бен тәуелсіздігімізді айқындайтын басты нышандардың бекітілгеніне биыл 33 жыл. Елдігіміздің белгісі ретінде көк байрағымыз бен елтаңбамыз және әнұранымыздың өз орны мен ерекше мәні бар. Ал ел жұртымыздың бұл жөнінде пайымы қандай, тілшіміз баяндасын. Елтаңба деген біздің ежелден келе жатқан тарихымыз ол. Екі жағында ат, шаңырақ, жан жағында керегесі, ежелге келе жатқан тарихтың бәрінен алынып, сөйтіп құралған нәрсе ол. Енді біздің Қазақстанымыздың көк туы, қыран Қазақстанның бүркіттері, біздің еліміздің таңбалары ғой. Күнмен бүркіт және де көк аспанымызды белгілейді, сипаттайды, бостандықтың белгісі деп есептеймін. Ту әдемі көрінеді, басқа елдерден қарағанда ерекше әдемі. Күн онасындағы бүркіт және де біздің ұлттық оюларымыз дополнять етіп тұрады бір-бірін үшеуін. Азаматтардың патриоттық сезімі мен рухын дәл осы рәміздерімізге деген құрметінен байқауымызға болады. Әсіресе 5 жастағы баладан бастап әнұран айтып, мемлекеттік мекемеден тұрғын үйге дейін көк байрағымыздың ілініп тұруы соған дәлел. Ал мемлекетіміздегі басты ту орналасқан рәміздер монументі Астана қаласындағы ең көрікті орындардың бірі. Мұндағы ту 100 метр биіктікте орналасқан, оның ені 15, ұзындығы 30 метрге жетсе, жалпы ауданы 450 шаршы метрді құрайды екен. Бұл туымыз орналасқан жалпы мемлекеттік рәміздер монументі 2009 жылы Астана күні қарсаңды салтанатты рәсімде ашылған болатын. Еліміздің ең басты туы әрине ауа райына байланысты көтеріледі, түріледі. Және де бұл жұмысты атқаратын арнайы оператор маман бекітілген болатын. Басты ту тек елдегі аза тұту күндері ғана түсірілмейді. Арнайы берік матадан дайындалса да, жыртылып, үзіліп, түсі оңып кететін кездерде болады. Ондай жағдайда қайта жөндеуге жіберіледі. 24-ші жылдың басынан бастап, бұл ту бір рет жыртылып қалған болатын, сол кезде реставрацияға өткізгенбіз. Қазірде 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні қарсаңында толығымен жаңадан тулар тігіліп, қазір жаңа ту қалықтап тұр. Рәміздер тұтас мемлекеттігімізді сипаттайтын атрибут болғандықтан кез келген кәсіпорында жасалмайды. Барлық мемлекеттік мекемелердегі нышандар міндетті түрде лицензиясы бар компанияларда дайындалады. Себебі ол үшін арнайы стандарттар бекітілген. Рәміздеріне жаңағы елтаңбасы мен туына 1996 жылы алғаш рет стандарт қолданысқа енгізілді. Қазіргі уақытқа дейін бірнеше рет қарастырылып, өзгерістер енгізілді. Стандарт Қазақстан Республикасының жаңағы рәміздерінің авторларымен, сондай-ақ Қазақстан Республикасының стандарттар және метрология институтымен, Қазақстан техникалық реттеу және метрология комитетімен және де бірнеше кәсіпорындармен бірлесіп әзірленген. Онда рәміздеріміздің пішіні, түсі, көлемі қандай жерде қойылатынына дейін көрсетілген. Мысалы, мемлекеттік туды мақта, зығыр, жібек және жүнмен астастырып тоқиды. Ал сабы тұғыр мен металдан, ағаш немесе пластиктен жасалады. Мөлдір Молдағали, Ерлан Наурызбаев, 24 кезет. Мемлекеттік рәміздер ұлттың мақтанышы. Осы күні елдің біразы көк туды самалдыққа іліп, болмаса көлігінде желбіретіп жүр. Ал Ақтауда патриот такси жүр. Ерекше жобаның авторы, осы шаһардың тұрғыны Әлия Исаева, театр қызметкері әрі қоғамдық ұйым жетекшісі бүгін өз көлігімен халыққа тегін такси қызметін көрсетеді. Үнсіз жеткізіп салмайды. Жолаушыларға қазақ елінің тарихы, мемлекеттік рәміздері туралы сұрақ қояды. Дұрыс жауап берген адамға сыйлығы бар. Көрейік. Қазақстан Республикасының рәміздерін білесіз бе? Біздің көк туымыз ең бірінші
одан кейін ел таңба. Кезекті жолаушы еліміздің мемлекеттік рәміздерін еш қатесіз айтып берді. Алаш ардақтылары туралы сауалға да мүдірген жоқ. Дұрыс жауап берген үшін патриот такси жүргізушісі бойжеткенге кәдесі беріп қуантты. Әлияның ерекше көлігі көпшілік назарын өзіне аудартып, тұрғындардың алғысын алған. О, керемет, жарайсың, патриот қыз деп айтып жатқан кезде мен өзім жаным қуанып, жүрегім елжіреп, әубаста жылау алдым мен. Бұл көлік менің өзімнің жеке көлігім. Қонаққа барғанмын осы. Со қонаққа барған кезде көп балдар менің көлігімді жан-жағына жиылып алды. Бәрі Қазақстан, Қазақстан, апай, қандай күшті, апай, мен елім менің айтайыншы, елім менің айтайыншы дейді, үш жасар бала, елім менің деп, әнін шырқап, қолын жүрегіне қойып айтып жатқан кезде мен жыладым. Әлия Исаева Нұрмұхан Жантурин атындағы музыкалық драма театрдың режиссері. Негізгі қызметінен қолы босай қалса, қоғамдық жұмыспен айналысады. Жақында патриот бол жобасын қолға алды. Соның аясында бүгін Ақтауда мәдени көпшілік шара өткізу жоспарлайды. Мемлекеттік рәміздерді ұлықтауды көздейтін бағдарламаға орай қоғамдық көліктерге Қазақстанның көк туы бейнеленді. Честь праздника сегодняшнего, чтобы люди видели, чтобы радовались. Ұлық мейрамда жолаушылардың көңілін көтеру мақсатында осы жобаға атсалысып жатырмыз. Адамдардың автобуста көңілді отырғанын көрудің өзі бір ғанибет. Көк аспан түстегі қоғамдық көліктер нөмір 1-ші, нөмір 2-ші, нөмір 3-ші және нөмір 5-ші бағытта жүреді. Бастама авторы мемлекеттік рәміздер күні тегін такси қызметін пайдаланған азаматтар жайлы бейне түсірілімді әлеуметтік желілерге таратпақ. Осылайша қазақстандықтарды өз отанын сүюге шақырмақ ниетте. Талғат Ислам, Ринат Досалиев, Ақтау 24 кезет. Хабарымыз жалғастырамыз. Әлемде 300-ге тарта ел бар, бірақ оның 196-сы ғана ресми түрде мемлекет ретінде танылып, өзінің елдігін алған. Әр елдің егемендігін оның туынан анық аңғаруға болады, әр елдің байрағы оның тәуелсіздігінің белгісі іспеттес. Тақырыпқа әріптесіміз Фаризаның қосар ойы бар. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы әріптестер, әр елдің туында сол елдің бүтін тарихы суреттеледі, әр қайсы үлкен символикалық мәнге ие. Бұдан бөлек сізге беймәлім деректер де бар. Бұл жөнінде Шартарап айтарында айтам. Әдетте мемлекеттік нышанның белгілі бір автор болады, ал баланың қиялынан туған ту туралы естіп едіңіз. Әлемде ең керемет ел деген атауға ие Норвегия байрағының тарихы кіп-кішкентай бүлдіршін Берген парламентария Фредри Мельцердің ұлы Герхард есімімен байланысты. Тарихи дерекке сүйенсек, балақай Дания елінің туымен ойнап отырып, ақ түстің үстіне көк бояу жағады. Бұл оның әкесіне ұнап, ұлының туындысын ұлттық ту ретінде жаралайды. Норвегия мен Дания туларының бір-біріне ұқсайтыны осыдан. Әлем елдерінің туына көз салсақ, сол елдің тарихынан сыр шертетін географиялық орны мен экономикалық көрсеткіштері, діні немесе этникалық факторларға байланысты түрлі элементтер мен түстер қолданылған. Мәселен, бір одақтың астындағы елдердің байрағы көбіне ұқсас келеді. Бұған сан ғасырлық қақтығыстарда әсер етеді. Ал Индонезия мен Монаконың туына бір қарағанда ешбір айырмашылық таппайсыз. Түсі де түрі де ұқсайды. Тек пішіні жағынан айырмашылығы бар. Екі елдің байрағын бір-бірінен ажырататын тек осы ерекшелік. Мұның жанында Польшаның туын алыстан тануға болады, себебі бұл елдің байрағында керісінше ақ жолақ жоғары, қызыл жолақ төменде орналасқан. Бір байрақ екі түрлі мағына. Ойыңызға бірден Филиппин түссе қателеспейсіз. Себебі жер бетіндегі байрағы құбылып тұратын жалғыз ел осы. Яғни бейбіт күндері қызыл жолақ жоғары, ал көк түс төменде орналасады. Соғыс кезінде керісінше тудағы ақ, көк, қызыл түс патриоттық пен ерлікті бейнелейді. Осы ақ, көк, қызыл түс әлемнің 28 елінің туында кездеседі. Мәселен, ақ, Франция, Чили алайық. Сарапшылар мұны сол кездегі теңіз саудасымен байланыстырады. 1600 жылдары Нидерланд Алпауыт теңіз державасы болған. Оның туы осы үш түсті біріктірген көлдене үш жолақты болды. Бұл басқа елдердің де назарын аударып қызығушылық танытқан. Чех туы да осы түстерді пайдаланады. Ал мамандар үш түстің практикалық және символикалық мәнін былайша түсіндіреді.
қызыл, ақ және көк түстердің танымал болуының практикалық себебі бұл бейнелі өнеріндегі ең жақсы әрі берік түстер. Ал символикалық мәні қызыл түс батылдықты, көк түс тыныштықты, ақ түс тазалықты білдіреді. Кей мемлекет үшін байрағының көкте желбіреп тұрғаны маңызды. Тутығыры жөнінен үздік 11 мемлекеттің тізімінде Қазақстан 8-ші орында, ал 170 метр биіктікпен Сауд Арабиясының тутығыры Гиннестің рекордтар кітабына енген. Сондай-ақ бұл тізімде Тәжікстан, Әзербайжан, Солтүстік Корея және Түркменстан бар. Байқасаңыздар, бір елдің туы екіншісіне ұқсайды, ажырату қиын. Осы көп тудың арасында көк туымыздың желбіреуі, оның ерекшелігі көңілге мақтаныш сезімін ұялататыны анық. Мендегі ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза. Хабарымызды жалғастырамыз. Басты ақпараттық арнада 24 кезет таңы біз хабарымыз жалғастырамыз. Киік саны 3 миллионға жуықтады. 14 сәуір мен 1 мамыр аралығындағы әуеден санақ жүргізген мамандар осылай дейді. Осыдан 20-30 жыл бұрын Ақбөкен 20 мыңның маңайында ғана қалған еді. Енді қарасы көбейіп, кең далада еркін көсіліп жүр. Тілшіміз Нұрғанат Қанапиян тыңдайық. Елдегі киік саны бір жылда 1 миллионға өсті. Қазір қырда 2 миллион 800 мыңнан астам киік бар. Басым бөлігі Орал мен Бетпақ дала популяциясы. Орал популяциясы бойынша 1 миллион 620 мың болды. Ал жаңа Бетпақ дала популяциясы 1 миллион 153 150 мың болды. Ал Үстірт популяциясының несі саны 63 мың болды. Жалпы айтқанда орта есеппен 48%-ға өсіп отыр. Бұл Құралайдың салқынына дейінгі санақ. Биылғы төлдің есебімен тағы 45%-ға көбеюі мүмкін. Биыл ең жақсы өсімі жақсы болады. Бұлның өзі жағы көктемгі жағы төлдеуге дейінгі есебі. Қазір енді төлдеу бітті, сонымен төлдеуден кейін өзі одан көп болады. Президент Ақбөкен санын реттеуге тыйым салғаны белгілі. Ғалымдар бұл мәселеде ғылымға арқа сүйеу керек дейді. Қазір киікті қолда өсіріп, зерттеу жүргізіп отырған шаруашылықтар бар. Киікті негізі атпау керек, соны атпай басқаша жолда пайдалану мәселесін көрсетейік. Ғылыми дамыған түрде деген сияқты. Егер оны мүйіз керек болса, белгілі бір уақытында негізі киіктің мүйізін, бір жасар, екі жасардың мүйізін алмайды екен, бір 3 жастан кейін ғана алады екен де киіктің мүйізін. Сол үшін де оны бір жасында, екі жасында өлтіріп тастаудың қажеті жоқ, яғни өсіріп 3 жасқа келгенде толық алатындай қып. Осы негізі кәдімгідей бір жолға қоймасқа деп, аяқ асты емес, ғылыми түрде, ғылыми подход керек болғандай, сонда біз оны өсіп өзіміз қолдан өндіретін болсақ, белгілі бір деңгейде оны реттеп отырамыз. Кәсіпкер Ұлытау және Батыс Қазақстан облыстарында киік өсіріп отыр. Зерттеу жұмыстары алдағы 2-3 жылда жемісін беруге тиіс. Яғни бұл шаруашылықтарда Ақбөкеннің қоршаған ортаға әсері, оның өнімдерін кәдеге жарату жолдары жан-жақты сарапталады. Нұрқанат Қанапе, Жандос Битабаров, 24 кезет. Жер аяғы кеңіп, түздегі жануар да, өрістегі мал да қоң жинай бастады. Дала мен қаланы жалғайтын жолдың да шұрық тесігі қалғадірінше бітеліп жатыр. Осыған орай жағдайды білмекке Қазавтожолдың ресми өкілі Сәкен Ділдахметпен тікелей эфирде қосылдық. Сәкен, қайырлы таң, байланысты тексеріп алсақ. Қайырлы таң, естіп тұрсыздар ма? Я, жақсы естіп тұрмыз. Елдегі жол жағдайын сөз етсек, өткенде мемлекет басшысы сынға алған еді. Жезқазған Қызылорда арасындағы жол мәселесі қашан шешіледі? Қызылорда жағында құрылыс қарқынды болғанымен екінші басында тұралап тұр. Мәселе қашан шешіледі? Өздеріңізге мәлімдей, Қызылорда Жезқазған бағыты бойынша жұмыстар былтыр басталған болатын. Биыл мынау Қызылорда Жезқазған тарапында жұмыстар жүргізіліп жатыр. 2024 жылдың аяғы 2025 жылдың басына қарай Қызылорда жақтан жол аяқталу жоспарлануда. Ал Жезқазғаннан Ұлытау жаққа қарай жұмыстар биыл жылдың соңында болмаса келесі жылы басталады. Қазіргі таңда жаңағы конкурстық процедуралар өтіп, мердігер компания анықталды. Яғни келесі жылы, яғни осы бағыт бойынша жұмыстар атқарылатын болады. Сәкен мырза, жалпы енді жаз басталды, кісі қарасы көбейеді, біздің демалыс аймақтарда, туризм орындарында, соның бірі жылда
сынға ұшырайтын Алагөлдің аймағы. Өзіңіз білесіз, хабардарсыз, елдің көбінің айтатын осы Алагөлге бару қиямет, жолы қиын дейді, жөнделген жұмыс басталады, аяқталмайды дейді, әйтеуір неше түрлі сын пікір әлеуметті желіні ашып қалсаңыз толып жатыр. Бұған не дейсіз? Бұған жауап біреу, біз мынау Талдықорған Өскемен бағытында өте үлкен жол істеп жатырмыз. Бұл үш облысты қамтиды, Жетісу, Абай және Шығыс Қазақстан облысы. Осы үлкен жол арқылы Алакөлге де баруға болады, бірақ Алакөлге баратын жолдар бұл облыстық деңгейге қарайды. Сондықтан бұл жергілікті мемлекеттік органға қатысты мәселе. Бұған дейін де сөз еткен едік, дегенмен жаңадан қосылған көрермендер бар. Астана Алматы бағытындағы жол толық қашан жөнделіп пайдалануға беріледі? Бүгінгі Астана-Алматы бағыты жолы 80%-ға бітті. Осы жылдың аяғына дейін біз өте үлкен 4 жобаның бірі осы Алматы-Астана бағытын өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда мынау Қарағанды, Балқаш, Балқаш, Бурыл-Балтай, Бурыл-Балтай, Құрты жаңа Қапшағай бағытында жұмыстар жүріп жатыр. Яғни мына солтүстік өңірде біз 3 қабатты жол түзетсек, мына оңтүстік жағында 2 қабатты жолдар түсіп жатыр. Яғни бүгінгі жұмыстар қарқынды, осы қыс түскенше дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Демек толығымен қыс түскенге дейін Астана Алматы бағытындағы жол толық жөнделіп пайдалануға беріледі. Иә. Сәкен мырза, бұған дейін қосылғанымызда елдің ішінде жөнделіп жатқан жолдардың бір ретінде Ақтөбе Құрымтау Қарабұтақ жолын айтқан едіңіз. Ақтөбеге барған болсаңыз, өзіңіз хабардарсыз, батыстағы үш облыс, яғни батыс Қазақстан, Оралды, Атырауды, Маңғыстауды, Астанамен жалғайтын, орталық Қазақстанмен байланыстыратын Ақтөбенің шығысынан батысына қарай созылып жатқан осы Ақтөбе Құрымтау Қарабұтақ жолы. Бірақ әрине жүргізушілер, тұрғындар жоғарыда айтып өткенімізде тағы да өзінің шағымдарын айтады. Осы жол жөнделмейді дейді, бұл жөнделіп жатса кейбірі аяқталмайды дейді. Енді бұл жол қашан жөнделеді және тұрғындардан біз қашан сүйінші сұраймыз? Енді бұл жол қазіргі таңда жөндеу жүргізіп жатыр, яғни ағымдағы жөндеу жұмыстары қашан пайдалануға беріледі деген. Қазір мына беткі қабаты төселіп, осы бір айдың ішінде бұл жұмыстар бітеді. Бұл Ақтөбе Құрымтау Қарабұтақ жолы, өздеріңіз білесіздер, еліміздегі мынау тек облыстарда ғана емес, мынау Ресейге қарай бағытталатын өте үлкен жолдардың бірі. Бұл жерде қозғалыс интенсивтілігі өте жоғары, көліктердің бұл жолға түсіретін нагрузкасы дейді ғой, өте жоғары болғандықтан кейін жол мысалға жөндеген жерлер, учаскелер қайтадан бұзылып жатады. Енді бұл ағымдағы жөндеулер бір нәрсені түсіну керек, бұл уақытша жолдың жағдайын ұстап тұру үшін, уақытша қозғалысты қамтамасыз ету үшін жасалып жатыр. Келесі жылы 2025 жылдан бастап, яғни осы Ақтөбе Құрымтау Қарабұтақ жолында біз қайта жаңарту жұмыстарын бастаймыз. Бұл жол бірінші техникалық санатқа өтеді, сәйкесінше 4 жолақты өте үлкен жол түседі. Бүгінгі атқарылып жатқан жұмыстар, жаңа өзім айтып кеткендей, уақытша ұстап тұру үшін. Бұдан бөлек біз Ақтөбе Қандыағаш бағыты бойынша жұмыстарды атқарып жатырмыз. 90-нан аса шақырымға созылған бұл жол бүгінгі күнде аяқталуда, яғни бұл Ақтөбе Қандыағаш бағытында жолды осы 2024 жылдың аяғына дейін біз тапсыруды жоспарлап отырмыз. Сәкен мырза, енді су басқан өңірлердегі республикалық маңызы бар автожолдарға келсек, қыс түскенше жолдар жөнделіп жатыр ма, үлгересіздер ме? Өйткені ағымдағы жұмыстарда бар, өзіңіз айтып жатырсыз. Енді қазіргі таңда бізде тек қана осы Атырау мен Батыс Қазақстан облысының арасындағы жолды қазір шектеу қойылған. Өздеріңіз білесіздер, жайықтың көтерілуіне байланысты біз жолды жапқан болатынбыз. Кейбір учаскеде жаңағы жолды бұздық, судың ағымын басқа бағытта бұру үшін. Ол су маусым басталғалы бері шайып кеткен жолдарды біз қалыпқа келтіріп жатырмыз. Яғни барлығын үлгереміз. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған қазавтожолдың ресми өкілі Сәкен Ділдахмет, хабарымызды жалғастырсақ. Күн әлі де күңірентіп тұрғанмен, біраз аймақта суға шомылу маусымы басталып кетті.
Я еліміздің байтақ екенін осыдан көресің, бір жақында су тасып жатса, бір өңірде жұрт алаңсыз суға шомылып жүр. Ендігі бір айтатыны қатер қайдан демеңіз. Дәл қазіргідей құбылмалы күн райымен судың толық жылымауы қауіп, былтырғы шомылу маусымында 177 адам суға кеткен, оның 53-і бала. Енді осындай қайғылы жағдай болмас үшін қайтпек керек. Қандай жұмыс атқарылып жатыр? Суға шомылу маусымында дайындық қандай? Аймақтардағы жағдайды саралап, құтқарушылармен тілдескен тілшімізді тыңдайық. Артқа қайт, терең жаққа барма. Су қаяңдардық болады. Талдықорғанда қалалық жағажайда Қуат Немеребаев сияқты құтқарушылар таңертеңнен кешкі 8-ге дейін кезекшілік атқарады. Олар тынығушылардың жағалаудан алыстап, терең жаққа жүзіп бармауын қадағалайды. Негізінен балаларды басты назарда ұстауға тырысады. Себебі суға шомылып жүргендердің көбі ересектердің қарауынсыз жүрген жасөспірімдер. Су суық болғаннан кейін неше түрлі жағдайлар болады ғой. Сол үшін енді көп балаларды ата-аналарсыз жібермей, қараусыз жібермесе дейміз. Төтенше жағдай болмайды сонда. Қалалық жағажайға 6 құтқарушы бекітілген, оның екеуі төтенше жағдай департаментінің қызметкері болса, қалғаны мердігер мекеме өкілі. Сонымен қатар бір медицина қызметкері кезекшілікке түседі. Қазіргі таңда жағажайымыз толық дайын, суға түсуге барлық жағдайлар жасалынған. Кішігірім жөндеу жұмыстарын бәрі жүргізілді, адамдардың бәрі дайын. Облыс аумағында 3 су айдыны бар. Талдықорған қаласының жағажайы, Сарқан ауданындағы Балқаш көлінің жағалауы, Алакөл ауданындағы Алакөл көлінің жағалауы. Аталған үш орында да біздің төтенше жағдай департаментінің жедел құтқару жасағының посттары, станциялары орналасқан. Олар жазғы мезгілде, яғни суға шомылу кезеңінде күшейтілген қызмет түріне көшеді. Яғни суға шомылу уақытына дейін 10-15 құтқарушыдан болса, суға шомылу кезеңінде ол құтқарушылар саны 1,5-2 есеге дейін өсіріледі. Ақмола облысында да шомылу маусымы басталды. Аймақта 80-нен аса коммуналдық және жекеменшік жағажай бар. Соның 24-ін төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері суға түсуге жарамсыз деп таныған. Жалпы өңірде 80 құтқарушы және 40 сүңгуір тынығушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Купальный сезон 2023 года. 2023 жылғы шомылу маусымы кезінде 14 адам суға батып қайтыс болды. Соның 5-еуі бала. Қайғылы жағдайлар негізінен ішімдік ішу, балаларды қараусыз қалдыру, жүзе білмеу салдарынан болып отыр. Биылғы тасқынға байланысты Атырауда суға түсу маусымы әлі ашылған жоқ. Оған қашан рұқсат берілетіні де әзірге белгісіз дейді саладағылар. Себебі су деңгейі төмендеген жоқ. Күшейтілген кестеге сай жұмыс істеп жатқан құтқарушылар қауіпті жерлерге белгі қойып, өзен бойында рейд жүргізіп жатыр. Жайық өзінің деңгейіне түсіп, өзінің арнасына түскенге дейін өте қауіпті жағдайда болады. Астында кейбір қайраң жерлер қазір жар болып кетуі мүмкін, немесе банағы қосалқы бөгде заттар, адамның өміріне қауіпті заттар болуы мүмкін судың астында. Соған байланысты біздер қауіпті деп танимыз. Төтенше жағдай қызметкерлері қайғылы жағдайлардың көбі үлкендердің салғырттығынан болады дейді. Сондықтан саладағылар суға шомылу кезінде қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға жеттігін ескертеді. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 кезет аймақ тілшілерінің көмегімен. Осы кезде Қытайдың оңтүстігінде нөсер соңы тасқын мен лай көшкініне ұласты. Аймақта қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланды. Әсіресе Гуандун провинциясындағы жағдай қиын. Мұнда жауын-шашын мол түскен, тұрғындар бұрын-соңды мұндай жаңбыр болмағанын айтады. Әйтеуір адамдар аман, бірақ өңірде көлік атаулы тоқтаған, егіс алқаптарын су басып, диқандарға айтарлықтай шығын келді. Израиль Газа секторындағы атыс шабысты 42 күнге тоқтатуға дайын, бұл тұтқындарды босату үшін жасалады. Десе де еврей елі діттеген мақсатына жетпейінше әскери іс-қимылдарды доғармайды. Премьер-министр Биньямин Нетаньяху осылай деп жария етті. Бірнеше күн бұрын ақш президенті аймақтағы шиеленісті реттеудің жоспарын ұсынған еді. Ол үш кезеңнен тұрады. Жоспар атыс шабысты тоқтату, тұтқын алмасу, гуманитарлық көмектің жеткізілуін ретке келтіру және Газа секторындағы діни білім беру, сонымен қатар медицина мекемелерін қалпына келтіруді көздейді. Палестиналық Хамас өкілдері ұсынысты құптайтындарын айтты, ал Израиль тарабы бұл қалай шешілетінін әзір айтқан жоқ. Ол жайында ресми мәлімдемеде жасамады. Оңтүстік Корея қазақстандық талапкерлерді жоғарғы оқу орындарында білім алуға шақырады. Бұл туралы Оңтүстік Корея шетелдік студенттері әкімшілері қауымдастығының бас директоры Чон Бон Гу Сеулде өткен симпозиумда мәлім етті. Жиында Корея Республикасы мен Орталық Азия елдерінің осы саладағы ынтымақтастығы талқыланды. Мәселен, Таңғышық елінде бала туудың төмендеуінен жоғарғы оқу орындарында студенттер саны азайған.
Жергілікті билік осын себепті шетелдіктерді оқу орындарына көптеп қабылдауды көздеп отыр. Қазір бұл елде Орталық Азия елдерінің ішінде өзбек студенттері көп. Олардың саны 10 мыңға жуықтайды. Ал Қазақстаннан 1255 жас білім алып жүр. Бізде жыл сайын 500 қазақстандық ғалым әлемнің үздік ғылыми орталықтарымен жоғары оқу орындарына жіберіледі. Сондықтан Оңтүстік Кореяның да жетекші институттары мен университеттері ғалымдарымыздың тағылымдамадан өтуін ұйымдастыруға белсенді қатысса дейміз. Осы ретте қаржыландыру толығымен қазақстандық тараптың есебінен жүзеге асырылатын айта кеткіміз келеді. Оңтүстік Кореяның әділет министрлігі шетелден келген үздік түлектерге Кореяда тұру ықтияр хатын беретін жүйені дайындап жатыр. Осыған байланысты қазақстандық студенттерде біздің жоғарғы оқу орындарында білім алу жағын қарастырса дейміз. ТМД елдерінің студенттері Кореяда еш кедергісіз оқи алады. Ең бастысы үміткер кәріс немесе ағылшын тілін жоғары деңгейде білуі қажет. Науқастың дертін ерте анықтаған дәрігер қосымша сыйақы алады. Елдегі медицина саласында осында жаңалық бар. Сыйақыны автоматтандырылған жүйе анықтайды. Егер дәрігердің алған балы көп болса, тапсызда қомақты болмақ. Зарина Кап баяндайды. Енді аймақтық емханада жұмыс істейтін дәрігерлерге ауруды ерте сатысында анықтаған үшін сыйақы беріледі. Аурудың күрделілігі мен дәрігердің лауазымдық міндеттеріне қарай бонустық сыйақының да көлемі артады. Ерте сатысында өкпе туберкулезі анықтаған жағдайда және қатерлі ісіктерді ерте 0-1-2-2А сатысында анықтаған аймақтық қызметкерлерге жаңағы өзі ынталандырушы компоненттің үстіне бонустық ретінде бір айлықтық есептік көрсеткіштен 5 айлықтық есептік көрсеткішке дейін бір жағдайда есептелініп отырады. Жалпы аймақтық ақалаттыларға бұған дейінде ынталандыру сыйақысы төленіп келеді, ал бұл жоба арқылы тек методика өзгерген. Оған себеп аймақтық дәрігерлерге жүктелетін жүктеме мөлшері көп. Өйткен аймақтағы бір дәрігер мен үш мейірбике бір ауданның халқының динамикалық бақылауы, уақытылы скринингтен өтуі сынды барлық кезеңдеріне жауап береді. Емхана қызметкерлерін ынталандыру мақсатында, себебі аймаққа түсетін жүктеме аз емес. Мейіргер, үш мейіргер әрбір аймақта бір-бір дәрігерден жұмыс атқарады. Олардың әрқайсына 1700-ден халық тіркеледі кемінде. Осы 1700 халықтың барлық осы аймақта тіркелген халықтың денсаулығына тікелей жауап беретін осы аймақтық қызметкерлер. Жалпы халықтың уақытылы ем қабылдап, дер кезінде скринингтен өтуі кез келген ауруды алдын ала анықтауына көмек. Жеңіл сатысында ем қабылдаса, ауруды өршітпейді. Скринингтен өту тәсілдері немесе жалпы ағзаны толықтай тексерістен өткізу бұл әр адам үшін маңызды. Мамандар осы тексеріс арқылы қандай да бір ауытқу болмаса, қауіп бәрін анықтап, арнайы ем-дом жасайды. Бұл қатерлі ауруларды ерте кезеңде анықтауға көмек. Ақ халаттыларға берілетін сыйақы автоматтандырылған арнайы жүйе арқылы есептеледі. Аймақтық дәрігерлердің науқастық қабылдауы, ем қоюы жүйеге тіркеліп, оған бонустық және балдық жүйе бойынша ұпай қойылады. Мұнда ең көп ұпай саны 100, ал бір ұпай 4,5 айлық есептік көрсеткіш болып бағаланады. Зарина Капырстанбек Оспанов, 24 кезет. Павлодарлық студенттер кеңестік автоөнеркәсіптің бірегей үлгілерін жинақтады. Ашық аспан астында өтіп жатқан көрмеге көне көліктер мен автомототехника түрлері қойылған. Солардың бірі зауыттан 1998 жылы шыққан АК автокөлігін студенттер электрокарға айналдырған. Машина жасау факультетінің студенттері ретро көліктерді әр өңірден жинайды. 1962 жылы шыққан «Москвич»ті Петропавлдан айдап әкелді. Толық қалпына келтірілген көлік көрмеге қойылды. Студенттер әйгілі «Запорожецті» жөндеуден өткізді. Дәл осы модель бір кездері кеңестік автомобильдердің шағын класында эволюция жасаған. Оған екінің бірі қол жеткізе алмайтын. Көрмедегі ең көне жәдігер 1955 жылы шыққан «Победа» автокөлігі. Двигатель здесь родной. Зауыттан шыққан қозғалтқышымен тұр. Біз оны жуып, тазалап қалпына келтіреміз. Қазір оның техникалық жағдайын тексеріп жатырмыз. Барлық бөлшегін түгендейміз. Қандай қосалқы бөлшек керек болады, соны анықтаймыз. Қалпына келтірушілер тек антиквариатты жандандырып қоймайды.
4-ші курс студенті Богдан Загозин электрлі мотоциклдерге әуіз. Бұл оның ескі Рига мопедінің негізінде жинаған алғаш күлгісі. Арманындағы техниканы қалпына келтіруге бір жыл жұмсаған. Это мотоцикл в форме чоппера. Бұл чоппер мотоциклы тәрізділігі. Түсіде ерекше болып шықты. Мен оны бояған кезде арнай техниканы қолдандым. Кеңестік дөңгілектерді де орнаттым. Студенттер 3 жыл ішінде 20-ға жуық ретротехникаларды жинаған. Коллекцияларын олар жыл сайын толықтырып отырады. Кейбіреулері өзгеріп қана қоймай, электромобильдердің гибридті нұсқасын айналады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, 24 кезет, Павлодар. Асық ойнаған азат, доп ойнаған тозат. Мақалда заманына қарай айтылады екен, ескіреді екен. Әйтпесе қазір қызыласылықтың қадыры артып тұрып, тіпті баяғыдай бала ғана емес, үлкендер де ойнауға көшті. Қарап тұрсақ, спортта есепте миды тынықтыру да осында екен. Тіпті білім беру ұйымдары үйірмелер өткізіп, асықты пән ретінде енгізбек. Төл спорт туралы әріптесіміз Шернияз Жалғасбекұлы баяндайды. Елордада асық атудан ел чемпионаты өтті. Бұл сол бәйгеде бақ сынаған балалар. Давада ойнаса алаңның шаңын шығарады. Тек қазіргі балалар давада жүрген жоқ. Ал қолдағысы кәдуілгі қойдың сүйегі емес. Қолдан жасалған асық. Бірақ ойыннан жаңылмайды. Батыс Қазақстаннан келген ойыншы Болат Бексұлтан да құлжа сақасын сандыққа тастап, жарысқа жасанды асықпен келген. Бексұлтан айтшы, мына пластик асықтарға қарағанда табиғи асықпен ойнаған ыңғайырақ па? Иә. Қандай ерекшелігі бар екі асықтың? Жеңіл. Яғни жеңіл атқан кезде ұшқалақ жеңіл екені көрініп тұрады, иә? Иә. Асық спорты халықаралық федерациясының мамандары төл ойынымызды төрткіл тарапқа тарату үшін асықтың өзін емес, пластик түрін қолдануға мәжбүрміз дейді. Осылай жасасақ, шет елдерде де сақа шиырып, кене көздейтіндер көбейеді. Қойдың асығымен ойнамайтын себебіміз Еуропа елдерінде сыртқа шыққанда ана Greenpeace деген халықаралық организация мекеме бар. Ол жануарлар қорғайды барынша ойнауға болмайды. Сондықтан пластмассадан, ол тек қана пластмасса емес, ішінде қоспалар бар әртүрлі. Оның ішінде смала бар, оның ішінде тағы тасқа ұқсас салмағы болу керек, мықты болу керек, жарылмау керек, шытынамау керек. Стандарт салмақпен бекітілді көлемі бойынша. Сондықтан және көптеп шығаруға болады да оны. Алшысынан түсіріп, тайқы, бүк, шүк десіп жататын күндер келмеске кеткенді. Кейінгі толқын қойдың жілігін мүжіп, асығын алып болған қорғасын құймайды. Бірақ ұлттық ойынымызға ден қоя бастаған. Сонда мектептер мен балабақшаларды қамтуға арналған бір заңнамалық актілер бар. Солардың ішінде міндеттелетін болады. Міндетті түрде мектеп ашылған кезде соның материалдық базасына қосымша сатып алынатын болады. Жеткілікті деңгейде сол мектептің балалары, балабақшаның балалары ойнап, танып, біліп, күнделікті ойынға қолданылатын деңгейге жеткізуіміз керек. Балалармен қатар ұлттық ойынмен тұрақты шұғылданатын ересектер де бар. 60-та алқымдаған астаналық Советхан Жағиев асық ойыны денсаулыққа пайдалы дейді. Сондай кәсіби спортшы түрлі жарыстарда топ жарып жүр екен. Жаттығудан қалмаймын, өйткені бұл жаттығу, мысалы үшін жүгіріс арасында, мысалы үшін былай 6 метр, былай 6 метр ғой енді крупқа. Жүгіресіз 15 минут, бір ойында 15 минут жүгіресіз. Сонда тұрасыз, отырасыз деген аласыз сақаларды. Сақан сонда қаншалықты былай білінбейді. Бірақ андай жаттығу көп жасайсыз да. Менің мысалы үшін менің жаңа жасыма өте ыңғайлы да. Менің ойнайтын нем жаңағы мен айттым ғой 40-50-60 жас ардагерлер арасында. Содан осы Павлодар қаласында екінші орын жүлделі болып қайттық. Советхан Жағиевте үйдегі асығы қойдықы болғанымен жарыста пластик асықпен ойнайды. Әйтеуір қойдың асығы емес демесеңіз атадан қалған бұл ойын ұмытылмайтын тәрізді. Өйткені елде асық спортын жанына серік еткен 100 мыңға жуық ойыншы бар. Ұлттық ойынымызды ұлықтап ұрпақ жадында жаңғыртып жүрген жаттықтырушылардың да саны мыңнан асты. Шерне Жалғасбекұлы, Ерван Наурызбаев, 24 кезет.
Бастақ паратығарнада 24 кезе таңы спорт шыңалықтарымыз бен хабарымызды жалғастырсақ. Париж Олимпиадасына жолдама алған палуандарымыз Будапештегі халғаралық турнирге қатысып шеберлік шыңдайды. Байрақты бәсеке бүгін басталады, оған 300-ден аса спортшы жиналды, және оның арасында 30-ға жуық лицензия егері бар екен. Олардың арасында, шынымен грек-рим күресінен және еркін күрестен жолдам алған 7 спортшымыз бар екенін айта кетейік. Сонымен қатар, былтыр әлем чемпионы атанған Ризабек Айтмұхан мен жуырда ғана көк паспортымызды алған Шамиль Ожаев та бағын сынап көреді. Отандық спортқа қатысты өзге де жаңалықтарды әріптесіміз Аслан Қаженов айтып беруге әзір екен. Қайырлы таң, Аслан. Қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер, рахмет. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Олимпиадаға нақты кімнің баратына арнайы іріктеуде анықталады. Әңгіме дзюдодан 60 келі өнер көрсететін Елдос Сметов, Нұрғанат Серікбаев және Мағжан Шамшадин жайында. Үшеуі де медальға қол соза алатын негізгі спортшыларымыз саналады. Ал олимпиадаға әр елден, әр салмақта бір ғана спортшы қатыса алады. Сондықтан отандық бапкерлер нақты кімді жіберерін білмей біраз бас қатырды. Біз бұл мәселені кеше ғана 24 кезет арнасының эфирінде көтерген болатынбыз. Араға бірер сағат салып, Қазақстан дзюдо федерациясы ресми мәлімдеме жасады. Оған сәйкес олимпиадаға қатысуға үміткер спортшылар арасында іріктеу белдесулері болады. Оған алдағы жұмада, яғни 7 маусым күні Алматы қаласындағы жаттығу жиыны аясында ұйымдастырылмақ. Жеңіске жеткен тарап Париждегі жазғы ойындарға аттанып, ел намысын қорғауға мүмкіндік алады. Бұндай тәжірибе басқа елдерде де бар, және дәл осы форматтағы іріктеу әділ деп есептейді спорт мамандары. Айта кетейік, жуырда ғана жаңартылған олимпиадалық рейтинг бойынша Нұрғанат Серікбаев 15-ші, Елдос Сметов 22-ші, ал Мағжан Шамшадин 24-ші орында тұр. Ал сұрмергендеріміз әлем кубогына қатысып жатыр. Бұл Париж олимпиадасы алдындағы соңғы халықаралық жарыс саналады. Сәйкесінше жолдама алып қойған спортшыларымыз үшін шеберлікті шыңдап, тәжірибені арттыруға керемет мүмкіндік дейді ұлттық құраманың бас бапкері Ольга Давгун. Мюнхен қаласындағы дүниежүзілік додаға 88 мемлекеттен 600-ден аса қатысушы жиналды. Олардың арасында 20-ға жуық жерлесіміз бар. Олар алғашқы жарыс күндері жеңіс тұғырына көтерілген жоқ, десе де өз нәтижелерін жақсартқан спортшыларымыз бар. Мәселен, Александр Алле осы маусымдағы ең үздік көрсеткішін тіркеді. Ол 10 метрден пневматикалық винтовка мен нысана көздеуде 632 ұпай жинап, жалпы есепте 12-ші орынға тұрақтады. Яғни финалға шығуына 0.6 ұпай, ал ел рекордын жаңартуға 0.7 ұпай жетпей қалды. Ұлттық құрама сапындағы басқа қыздар, атап айтқанда Елизавета Безрукова 36-ші, Арина Алтухова 77-ші орынға жайғасты. Ерлерден үздік нәтиже Ислам Сәтбаевқа тиесілі. Ол жарысқа қатысқан 118 мергеннің ішінде 29-ші орынға тұрақтады. Қазақстандық Константин Малиновский 54-ші, Никита Шахторин 92-ші, ал Матвей Тимофеев 102-ші орындарда. Мюнхен қаласындағы байрақты бәсеке 8-ші маусымға дейін жалғасады. Әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Жаңа сөз басында Будапештегі халықаралық турнир жайында айттық. 300-ден аса спортшы қатысады екен. Арасында біздікілер де бар екен, 7 спортшымыз. Жалпы бұл Париж олимпиадасы алдындағы жақсы дайындық қана ма, әлде онда да лицензия сарапқа салынады ма? Жоқ, лицензиялар сарапқа салынып болды. Нақты белгілі қазір кімдердің баратына. 7 спортшымыз барады. 3-і еркін күресте, 4-і грек-рим күресінде, биыл әйелдер күресінде бірде бір лицензиямыз жоқ. Бұл енді өте төмен көрсеткіш, үлкен сын болып жатыр қазір әйелдер күресіне. Жігіттер арасында жаңағы Ризабек Айтмұханның жүргені де күрес жанкүйерлері үшін және күрес федерациясының басшылары үшін де кәдімгідей бір сынақ болайын деп тұр. Өйткені осы салмақта Әлішер Ерғалиев бар, Ризабек Айтмұхан бар. Көп айтады, кім мықты екенін анықтай алмай жатыр ғой, қайсысы барғаны дұрыс деген сияқты сұрақтар мазалайды. Осы жарыста сол екі жігіттің бауында байқайын деп отыр. Сосын жаңа Ресейден келген легионер дейміз ғой, көк паспортымызды жақында алды, Ожоевті да. Ол әлі қатыса алмайды, енді біздің еліміздің атынан жаңа олимпиадаға, десе де соның да шама шарқын байқайын деп осындай енді сынап көрейін деп отыр. Жаңа 300-ден асам спортшының жартысына жуығы осы лицензия алған. Лицензиясы бар, иә? Париж олимпиадасында кездесіп қалуы мүмкін қарсыластар ғой. Сол үшін енді өте маңызды осы жарыс. Ары қарай көп қалған жоқ, бір рет жаттығу жиынын өткізеді, содан кейін Парижге аттанады.
Олимпиада алдындағы жақсы дайындық екен. Олимпиада алдында, я міндетті түрде ғой, боксшыларымыз Елорда кубогына қатысты, дзюдошыларымыз әлем чемпионатына қатысты, Абу-Дабидегі сол сияқты күрес ішінде соңғы осы бір жауынгерлік дайындықты пысықтайтын жарыс болып саналады. Жаңа айттыңыз, жеті спортшымызда лицензия бар деп. Енді алтына келуі мүмкін бе? Арасында бабы жақсы спортшыларымыз бар ма? Енді алтын медаль бізде енді жақсылық Шүкемпіровтен кейін болған жоқ қой, жалпы тәуелсіздік алған жылдардан бері арман қазаққа олимпиаданың алтын алу. Жаңа Ризабек Айтмұханды айттық, ол әлем чемпионатының алтынын алған тұңғыш қазақ баласы. Сол сияқты енді балуандардан да күтеміз осындай бір сенсациялық жеңіс, тарихи нәтиже. Оны жігіттер жақсы түсінеді, жауапкершілікті, бірақ енді күресте өте қиын болып тұр қазір алу. Жаңа Азамат Дәулетбеков деген жігіт бар, Нұрсұлтан Тұрсынов, басқа да енді Айдос Сұлтанғали, мен Бішкектегі рейтингілік жарыста болдым, барлық жігіттердің шама шарқын білем. Ана көбіне сұхбат берген айтатын, бақ шаба ма, бап шаба ма деп, расымен де сол екеуіне байланысты. Ол сеткасы дейді, жеребе тарту рәсімінің нәтижесі бар, сосын өзінің де бабы бар. Кей кезде бір сәттілікте жолдас болып атады күрес кезінде, сондай бір нәтижені күтеміз енді. Сәттіңіз бақ шаба ма? Спортшыларымызға сәттілік тілейміз, енді бір сәтін салып, жолдары болып алтынға ие болсын. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Спорт жаңалықтарымен шығарылымды тәмамдаймыз. Келесі жаңалықтар топтамасы эфирге сағат 9:00-де шығатын болады. Басты ақпараттық арна қосылып болсын. Аман сау болыңыздар.